Жамбыл облысында қауіпсіз жол рейдтік профилактикалық шарасы барысында полиция қызметкерлері 15 мас жүргізушіні анықтады. Олардың арасында шет мемлекеттің азаматы да бар. Батыс Европа, Батыс Қытай республикалық маңызы бар автожолында полиция департаменті патрульдік полиция батальонының инспекторлары Mercedes-Benz маркалы жүк көлігінің қауіпті жүріспен келе жатқанын көреді. Полиция көлік құралын тоқтатып, жүргізушінің құжаттарын тексергенде, жүргізушінің Түркия мемлекетінің азаматы екендігін анықтап, және одан алкогольдің иісі шығып тұрғанын байқаған. Сараптама нәтижесі жүргізушінің алкогольдік масан күйде екенін растады. Сот шешімімен жүк көлігінің жүргізушісі 15 тәулікке қамаққа алынып, 7 жылға жүргізуші куәлігінен айырылды. Ауыр жүк көлігі арнайы айып тұраққа қойылды. Іс-шараның 2 күнінде полицейлер 2938 әкімшілік құқық бұзушылықты анықтады. Олардың басым бөлігі белгіленген қозғалыс жылдамдық тәртібінің бұзылуы бойынша 922 дерек. Көлік құралын басқару құқығынсыз жүргізген 12 жүргізуші. Маневр жасау ережелерін бұзған 184 жүргізуші. Қауіпсіздік белдіктерін пайдалану талаптарын сақтамаған 205. Көлік рулінде телефон арқылы сөйлескен 110, бағдаршамның тыйым салатын белгісіне өтіп кеткен 39, апатты жағдай жасаған үшін 19 жүргізуші әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Белгіленбеген жерден жолды кесіп өткен үшін 441 жаяу жүргіншіге айыппұл салынған, ал арнайы айып тұраққа 41 автокөлік қойылыпты.